Қысқаша ресми ақпараттан бастасақ, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Иран Ислам Республикасының президенті Ибрахим Раисимен телефон арқылы сөйлесті. Президенттер бір-бірін қасиетті Рамазан аймен және келе жатқан ораза айт мерекесімен құттықтады. Әңгімелесу барысында екі ел қарым-қатынасының қазіргі жағдайы мен келешегі талқыланды. Тараптар өзара ынтымақтастықты, соның ішінде көлік, логистика және сауда салаларындағы байланыстарды одан әрі нығайту үшін мүмкіндік мол екенін атап өтті. Сонымен қатар өңірлік және халықаралық күн тәртібіндегі өзекті мәселелер жөнінде пікір алмасты.